Армысыздар, эфирде Айкерім қыз-келіншектер тележурналының кезекті шығарылымы. Бүгінгі хабарымыз 30 жылдан астам музей саласында еңбек етіп келе жатқан Күміс Баймақ қызына арналады. Облыстық тарихи өлкетану музейінің ғылыми қызметкері білікті маман ғана емес, аяулы жар, көппалалы ана, ардақты әже. Ендеше бүгінгі хабарымызда Күміс Баймақ қызының өнегелі өмір жолы жайында сыр шертпекпіз. Күміс Баймақ қызы Қасымбаева 1958 жылы Көкшетау облысы Володаровка ауданы Егіндағаш ауылында дүниеге келген. Өнерлі отбасынан шыққан кейіпкеріміз көп балалы отбасында тәрбиеленеді. Әкесі Баймағамбет Ементаев ауыл шаруашылығы саласында еңбек еткенімен өнерге, музыкаға жақын, онымен қоса қолы шебер кісі болған. 8 бірдей баланы дүниеге әкелген анасы үй шаруасында болып, бала тәрбиесімен айналысқан. Өнерлі отбасында деп отырғанымыз аталары кезінде сал-серлермен бірге жүрген өнерпаз болса, туған ағасы Маман Ементаев ақын композитор болған кісі. Өзіміздің мынау отбасымызда әке-шешеміз, әкеміз міне, ағаларымыз сол Қан сері Күлібайлардың барлық өлеңдерін айтып, сол құлағымызға енді сол жас кезімізден ол енді қонды. Енді әкем сол Баймақ ол кісі енді ауыл шаруашылығында жұмыс істеді, тамаша әнші болды. Сол кезде енді қазіргі енді асаба деп атады ғой, сол кезде сол елдің асабасы болған екен, сол керемет. Оның өзі енді ауылдың әйелдері қойған мөлдір көз, суы күлім көз деген сондай өзінің аттары болған. Сол ел керемет оны өте жақсы сыйлап, жақсы көрді. Бір айтайтын дегенім, ол кісі бір тыным таппай осы еңбек ететін адам. Істемейтін оның жұмысы жоқ та, ол вообще сондай өзі адам болды. Ал уақыты бос кезінде ол кісі тек міне әнмен, өлеңмен, домбыра тартумен сол айналысатын. Кешке қарай шаршап келгенде домбыра енді оның өзінің енді релаксация дейміз ғой, қазір өзі дем алатын сондай бір өзі өлең айту деген не болды, сондай бір жақсы көретінісі болды. Ата-анасынан ерте айырылған Күміс Баймақ қызы ешқашан жетімдіктің азабын тартпаған. Аға жеңгелерінің қамқорлығына бөленіп тәрбие алған, бой жеткен. Өмірде оны қолдап, қолпаштап жүрген адамдар әрдайым қасынан табылған. 12 жасымда менің шешем қайтты, 17 жасыма келгенде әкем қайтты, бірақ мен енді сондай ешқандай қиындық көрген жоқпын. Менің ағаларым болды. Сосын Аман ағам, Маман Ементаев ағаларым, жеңгелерім міне Баян Сейтқасым қызы, сол Аман Баймақ қызының жолдасы менің сүйікті жеңгем. Тағы бір сүйікті жеңгем осы Көкшетауда тұрады, Маман Ементаевтың жолдасы Күжан Қалиасқар қызы. Сол жеңгелерімнен осы үлкен жақсы тәрбие алдым. Күміс Баймақ қызы 6-шы сыныпқа дейін Көкшетауда білім алады да, одан кейін Сырымбеттен оқиды. 1976 жылы мектепті бітірісімен Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау педагогикалық институтына орыс тілі мен әдебиеті мамандығына оқуға түседі. Ойым Алматыға барып қазуға түсем, тарих жағынан деп солай деп енді ойым болатын, бірақ енді әкем қайтты да енді отбасыда сонда енді бір енді жағдайлар болады ғой, сонда мен бара алмадым. Сол кетермен Көкшетауға келіп, онда қазақ әдебиеті жоқ, русская филология, осында келіп оқуға түстім. Осылайша 1980 жылы оқуын бітірісімен ауылда 2 жылдай мұғалім болып қызмет етеді де 1982 жылы Көкшетауға көшіп келеді. Бұл жердегі еңбек жолын білім саласында емес, мәдениет саласында жалғастырады. Жастайынан тарих, мәдениетке деген қызығушылығы болған соң тағдырдың жазуымен, жүректің қалауымен тарихи өлкетану мұражайына жұмысқа орналасады. И осы музейге келгеннен кейін, осы музейге жаңа бір қызымыз айтып отырғай, Толғанай, соға ғашық болдым. Осы музейдің иісі, өзінің ерекше атмосферасы, өзінің ерекше бір сондай тартымдылығымен осы міне осы жылға дейін осында еңбек жасап міне келе жатырмын. Енді тарих мені өте қызықтырды. Сол өнер, тарих деген сондай өзіме сондай өте қызықты болды. Сондықтан енді осы музейге келгенімде жай емес шығар деп мен енді ойлаймын. Әрине жай емес. Биыл Күміс Баймақ қызының осы музейде істегеніне 33 жыл. Өмірінің тең жартысына жуығын көне мұраларды зерттеу, қазақ халқының ұлттық құндылықтарын сақтап қалу, насихаттаумен айналысқан кейіпкеріміз өз ісіне ерекше сүйіспеншілікпен қарап, өз жұмысынан шабыт алатынын жасырмады. Ал музейдің тыныс тіршілігі де сол 85-ші жылдардан бері бірталай өзгергені де рас дейді.
85 жылы келдім дедім. Онда енді біз енді облыстық, Көкшетау облыстық музей болды. Енді онда да ол сондай осал емес, мынау барлық енді бүкіл одақтық ол кезде енді соцсоревнование дейді ғой. Соның өзінде бірінші орын алған экспозиция, жаңа экспозиция болған. 90 жылға келгеннен кейін ол кезде енді барлық елмен онда біз музейде сол қиындықты бірге енді өттік бірге. Вот елмен бірге сол қиындықтарды. Батареялар жарылып атты, сондай қиындықтар болды барлығы. Сонда ол музейде енді даже облыстық несі алып қойды, мына дәрежесі болмай қалды. Оны енді қалалық мынандай музейлік бірлестігіне кірді. Қайтадан енді біздің музейіміз не облыстық дәрежеге Ақмола облысының облыстық музейі деп ашылғаннан кейін енді біз енді сол экспозицияда өзі жаңаша қолымыздан келгенше бірнеше залды өзіміз енді орнына келістіріп, қазақ этнографиясы деп сосын тағы басқа ол залдар не мынау табиғат залдары деп біздің енді бүкіл біздің ұжым бірге бірлесіп сонда сол біраз жұмыс істеді көп жылдары. Және міне 2012 жылы біздің енді бағымыз жанып музейдің, онда бізге енді ақша берілді. Сол біз полностью міне сіздер отырған міне барлық залдарды барлығын біз енді сол жасадық. Өте қарапайым, адал, еңбекқор адам. Көптеген жылдар екеуміз қызметтес болып келе жатырмыз. Өте жұмысына нығыз, шебер, өзінің ісін жақсы білетін кісі. Өзі көптеген көрмелердің бастарында іс жасап, мен ол кісін көптеген істеріне таң қалып сүйсінемін. Өйткені қай болмасын ісін өзінің ерекше сүйіспеншілігіне жасайды. Қымыз Баймаққызы, ол кісіні біраз уақыт болды, білгеніме біраз уақыт болды. Әріптес ретінде ол кісі білікті маман. Әрқашанда қай уақытта болса да бір кеңес сұрап барған уақыттар болса көмегін көрсетіп жатады. Өзін не біледі, соны бізге айтқысы келіп, солай көп көмек көрсетеді. Ал енді адам ретінде, ана ретінде ол кісіні нағыз қазақтың, қазақ халқының анасы деп те айтуға болады. Өйткені сондай инабатты, кішіпейіл адам, өзін жасына қарамастан, өз үлкен болса да, жас үлкен болса да, кішіге бірінші сәлем беріп тұрады. Бүгінде адамгершілік қасиеттермен қатар оның кәсібилігі мен біліктілігін әріптестері ерекше бағалайды. Күміс Баймаққызын музей жұмысындағы ерекше қызықтырған саласы қазақ этнографиясы, ұлттық қолөнер туындылары, соның ішінде ыдыс-аяқтар, зергерлік бұйымдар, ұлттық киімдер. Осының барлығы кейіпкеріміздің табиғатына, жанына жақын әрі қызықты. Өзімнің көңіліме жақыны осы қазақ этнографиясы. Қанша жыл жұмыс істесем де, қазірге дейін өзі таңғалудамын. Қандай не халқымыз қандай өнерлі деп, ер азаматтары болса да, әйел заты болса да, қараңыздаршы қандай тамаша міне кілемдер, қандай өнер туындылары. Оны жай тұрғыда, жай оқымаған көбісі адамдар жасаған өткен ғасырдың, 19-шы ғасырдың соңынан 20-шы ғасырдың басындағы сонда қандай не талғамдары бар, қандай енді жалғыз бұл тұрғыда енді тұрмыс тіршілікте ғана заттар емес, ол тек бұлау не де енді бұл әдемілікке деген енді сондай сұлулыққа деген өздерінің ұмтылыстары болған. Күміс Баймаққызы музей жұмысында бірталай маңызды жобалармен де айналысқан. Мәселен, бір ғана кілемдерге байланысты кілемнің ғажайып өрнектері деген жоба әуел баста 1-2 жылға жоспарланғанымен бүгінгі күнге дейін жалғасын тауып келеді. Сосын қандай жобаны аламыз дегенде біз осы нағыз қазақта кең таралған сондай қарапайым қазақтың өнері бірақ биік сондай неге дәрежеге жеткен осы киіз кілемді жасау өнеріне деп соған көңіл бөліп сол оған енді әсер болған біздің енді қорымызда енді көп жақсы коллекция жиналған осы киіз кілемдердің.
сол енді кілемдерді алып, солардың енді әр осы кілемнің текеметі болсын, сұрмағы болсын, түскейізі болсын, соның ойларына қарап, оның жасау әдістеріне қарап, сол қарап, сонда енді жақсы бір проект жасадық. Неге бұл проект алдық? Ол енді қазір бұл өнер жоғалып бара жатыр. Оны жасаған әжелер, апалар, үлкен буын уже кетіп қалды. Ал бұл уже енді қазіргі енді өмір өзгергеннен кейін міне көбісі қалаға көшіп жатыр, миграция болып, сонда өмір өзгеріп жатқаннан кейін оның барлығы керек емес болып қалған сияқты, сондықтан ертеңгі күнде ол жоқ болады деп сақталса енді біздің музейдің қорында сақталсын деп. Күміс Баймаққызы қазақтың бай ұлттық өнер туындыларын зерттеп, зерделеуден жалыққан емес. Музейдегі әрбір экспонат жайында әлі күнге дейін таңдана қызыға сөйлейді. Ата-бабамыздан қалған қазақтың бай көне мұраларын бүгінгі күнге дейін жеткізіп, көненің көзіндей сақтап қалу, әрбір бұйым мен заттың тарихын терең зерттеу қажырлы еңбекті, үлкен ізденісті қажет ететіні сөзсіз. Осы орайда кейіпкеріміз қазақтың ұлттық киімдері, қазақтың зергерлік бұйымдары сынды жобалар бойынша да бірқатар жұмыстарды қолға алған. Айман Сагитовна екеуміз енді уже бірнеше жобамен жұмыс істедік. Не қазақтың ұлттық киімдері деген жақсы жоба осы өтті, альбомын шығардық. Соны оған да біз енді жалғыз жай тек музейде ғана нелерді көрмей, оны бардық енді осы қаладағы ательеларды осы партнерлыққа шақырып, енді серіктестікке мынау колледждер бар, ол кезде енді тігіс әлгі істері бар, сол колледждерді шақырып, сол мұғалімдермен, студенттермен жұмыс істеп, енді соны біз үлкен жоба асырдық. Енді қазіргі осы мәдени мұра және де енді мына осы рухани жаңғыру деген неде музейде енді көптеген коллекция бар, 83 мыңнан астам енді заттардың ішінде оның барлығы енді экспонаттар, олар барлығы енді әрбір үшке коллекцияға бөлінеді. Сол енді қазақтың ұлттық міне зергерлік бұйымдары деген енді сол тақырыпты алып, осы жобаны алып, сол жұмыс істеп, соны қазіргі біздің экспозицияда 200-ден астамы жай қойылған. Мына жерде әрбір неде өз көрсеңіздер біздің мынау зергерлік бұйымдар қойылған экспозицияда, ал қалғаны барлығы қорда. Соның барлығы зерттеліп, солардың барлығы енді өзі суретке түсіріліп, фотоға түсіріліп, сол каталогтар жасап, соны шығарамыз. Ол біздің үлкен сол недегі біздің енді ғылыми зерттеу жұмыстарымыз. Көп жылғы тәжірибесі бар білікті маман бүгінде музей саласына жаңадан келіп жатқан жастарға қолдау көрсетіп, бағыт-бағдар беруден жалықпайтын тәлімгер. Білгенін, түйгенін жас мамандарға үйретіп, оларға әрдайым қолдау көрсетіп отырады. Мен осы жастарды айтқанда мен енді қазақтар айтады ғой, бала сенің айтқаныңды істемейді, сенің істегеніңді істейді деп. Бізде енді олар да біз енді үлкендерден бізден үлгі алу керек. Үлгі енді біз жай отырмай осы мынау қанша жұмыстар жасап, сондай енді көрсетіп отырсақ, алдарында жүрсе, олар да енді бізден жақсы әсер алып, жақсы үлгі алады деп айта аламын. Мен жұмысқа кіргеніме бір жұмадан асты. Сол этнография бөлімінде Күміс Баймақовамен бірге әріптес. Әне, осы музейге келіп жұмыс істегеніме өте қуаныштымын, өте қызықты, ұжым мені жақсы қарсы алды. Және Күміс Баймақовна үнемі мені қолдап жебеп отырады. Күміс Баймақовна үнемі өзінің ақылын айтып отырады. Енді үлкен кісі, ол кісінің жұмыс істегеніне мінекей 30 жылдан астам уақыт болған. Өте талантты кісі, өзінің тәжірибесі мол. Әрине, ол кісі мен үшін үлкен бір тұлға деп есептеймін. Және де ол сондай кісілерден алатын үлгілеріміз өте көп. Болашақта жақсы маман болып, маман иесі болуға тырысамыз. Және де сондай кісілердің көп болуына тілектеспін. Мен осы музейге наурыз айында жұмысқа орналастым. Осы жарты жыл уақыт аралығында Күміс Баймақовнаны мен жақсы жағынан ғана ол баға ғана бере аламын. Өйткені Күміс Баймақовна менің екінші анам сияқты болып кетті. Өйткені қиналған кездерімде, көмек керек кездерімде ол кісі әрдайым маған көмек көрсетеді. Аналық сезімін білдіріп, аналық қасиеттерін көрсетеді. Мысалы, ол кісі этнолог маманы болып жұмыс істейді ғой. Залдарда көмек керек болса, мысалы, этнография жайында, қазақтың салт-дәстүрі, әдет-ғұрып, ырымдары жөнінде көмектер қажет болса, ойланбастан Күміс Баймақовнаға барып көмек сұрауға болады. Өйткені ол кісі ешқашан бетті қайтармайды, қолды қайтармайды. Бар білгенін жастарға өнеге ретінде айтып, ылғи көмек көрсетіп отырады. Білікті маман негізі
әр жерде болу керек деп ойлаймын. Енді ол кісі жасы біраз үлкен ғой, бізден сондай адамдар ұжымда көп болса деп ойлаймыз. Өйткені өзінің жаңағы білгенін келесі артындағы келе жатқан адамдарға, жас ұрпаққа деп айтуға болады. Өзінің жаңағы білімін ары қарай жалғастырып беретін адам керек ондай адамдар. Күміс Баймаққызы өзінің инабаттылығымен, парасаттылығымен, ақылдылығымен, әйел затына тән нәзік қасиетімен, кәсіби шеберлігімен, жоғары білімімен, адамгершілігімен мені баурап алды. Өзінің әріптестеріне үлгі бола білді осы күнге дейін. Тарих, мәдениет, өнер салаларын жан танымен сүйетін Күміс Баймаққызының ізбасары болу мен үшін үлкен мәртебе, үлкен бақыт. Осы кісіге арнап бір әнімді арнап берсем, орнап берсем. Жылдан астам еңбек тәжірибесінде Күміс Баймаққызы сан алуан тақырыптар бойынша жұмыс жасап, түрлі конференцияларға қатысып, бірталай көрмелер ұйымдастырды. 1992 жылы Алматыда өткен қазақтардың алғашқы құрылтайына қатысқан. 19-шы ғасыр тарихы, этномәдениет және қазақ халқының тұрмысы залының қыстау киіз залы, көкше өнер бесігі, бір шаңырақ астында бөлімдерінің тақырыптық экспозициялық жоспарын әзірлеген. Жылдар бойғы еңбегі еленіп, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі төсбелгісімен де марапатталды. Бұл кісіні біз құрметтейміз, сыйлаймыз, мықты кәсіби маман ретінде білеміз. Айту керек, музей қызметінің негізгі саланың бірі ол ғылыми зерттеу жұмыстары. Сол жылдары этнография бөлімінде істеген кезде біз Күміс Баймаққызымен бірнеше жобаларды іске асырдық. Солардың бірі Кілемнің ғажайып өрнектері деп аталады. Осы жобалардың авторлары Күміс Қасымбай мен Айман Сағитқызы. Және де айту керек, қорық жұмыстарына келер болсақ, сол жылдары музей қорындағы қазақтың дәстүрлі ағаш ыдыстарының жиынтықтарын бір жүйеге келтірдік. Баршаңызға белгілі, 2012 жылы осы Көкшетаудың облыстық музейінде жаңа экспозициялық залдар ашылды. Атап айтсақ, Абылай хан залы, Тәуелсіз Қазақстан, қазақ ұлттық этнографияның қыстау залы, осы қазақтың қыстаулары жобасы қызықты, маңызды, әрі-құмды сирек тақырыпқа арналған. Осы тақырыпты біз ғылыми тұрғыдан зерттеп, Қазақстанда алғашқы болып халыққа ұсындық. Осы жұмыстың ерекшелігі бізде, бұл жұмыс неге енді өте қызықты, күнде-күнде жаңашылдық болады, жаңашыл ашамыз, жаңа өзімнің зерттеп атқан жұмыстарымызда сондай ерекшеліктер табылып жатады. Және де көптеген адамдар мен қоғамдағы өте білімді, осындай міне ақын сал-серлеріміз бар, осы жазушылар бар, және де міне өлкетанушылар бар, солармен енді қанша енді адамдармен кездесіп, ылғи әрқашанда өзіме жақсы әсер алып, осы тәжірибемізге тәжірибе тағы қосылады деп енді ойлаймыз. Енді олардың енді ойға ой қосылып отырады ғой енді. Сондықтан енді және де бір осы жұмыста біз жалғыз енді Көкшенің тау қаласында ғана осы жұмыс істемей, біз осы барлық міне райондарға, аудандарға шығамыз. Сол жақтағы экспедицияларға міне топонимикалық экспедициялар дейді, тарихи этнографиялық экспедицияларға барамыз да қанша адамдармен танысамыз. Өзіміздің өлкенің қанша бай тарихын, тұнып тұрған тарихын біз зерттеп, соған енді біз кішкене үлес қостық деп өте қуанамыз, өзі мақтанамыз да. Күміс Баймаққызы елдің болашағы жастарға үлкен үміт артып отыр. Қай салада болсын, бүгінгі жастар аға буынның атқарған жұмысын үлкен жауапкершілікпен, абыроймен жалғастыруы қажет дейді. Мен өмірлік ұстаным, мен енді ойлаймын, адам енді біріншіден өте әділетті болу керек.
әділеттілікті сақтанып, қай салада болсын, үйде болсын, осы далада жүрсе де, жұмыста болса да өзін-өзін ұстап, өзін-өзін жақсы көрсету білу керек. Сонда енді шындық керек адамға. Вот осы өмірде. Сондықтан енді өзімнің айтсам, мен балаларға да қазір енді айтып отырам, мен осындай кішкене біраз жасқа келіп қалсақ та, бірақ әлі көретініміз әлі алда деп ойлаймын. Өте мынандай мынау компьютерлер қазір бар, жақсы-жақсы мынандай кітаптар, жақсы-жақсы нелер келіп жатыр ғой, енді информациялар келіп жатыр. Сондықтан енді білмейтін нәрсені қазір көптеген нелерге үйреніп жатырмыз. Сол енді мен ойлаймын, что болашаққа мен сенемін, мен жастарға сенемін дейді ғой, мен қалай өз балаларыма сенсем, осы жастарға сенсем, осы музейдің қызметкерлеріне солай сенем. Мен осы музейдің қызметкері болғаннан кейін осы міне жастар келіп жатыр, соларға енді Абай атамыз айтып еді ғой, әнді сүйсең менше сүй деп. Мен де оларға айтқым келгені, осы жақсы салада жұмыс істеп жүр, музейдің қызметкері деген өте, ол биік, сондай лауазым, биік дәреже. Сол енді осыны олар осы қазіргі біздің осы таңда, қазіргі өмірде, енді Қазақстанның өмірі қазір не ғой, енді жаңаша, вот жастарға деген барлық енді возможности дейді, сол барлығы ашық. Сондықтан біздің келген біздің жас буынымыз осы біздің музейдің саласын ары қарай енді жетілдіріп, ары қарай енді музейдің жұмысын жақсарта берсін деп ойлаймын. Қазақ халқының салт дәстүрі, әдет ғұрпы, мәдениет, өнер, тарихы, асыл қазыналарын зерттеу, зерделеу, жинастыру, осының барлығы Күміс Баймақ қызын өмір бойы қызықтырған, шабыттандырған сүйікті ісі. Сүйікті ісіңді тапсаң, сен бірде бір күн жұмыс істемейсің деген қағиданы ұстанған кейіпкеріміз, ширек ғасырдан астам уақытын музей саласына арнаған өз ісінің нағыз шебері, ұлттық рухы жоғары маман, этнограф. Біраз осы не жұмыс істеп қалдық, сол мен өзімді өте бақытты мен деп ойлаймын. Мен балаларым айтады, мама, сен өте бақытты адамсың, сен өзіңнің сүйікті ісіңді таптың, осы өмірде саған керегім. Енді әм өмірде енді тек қана енді отбасы, ол ана болу, әже болу, тәте болу, ол өзі басқа, оны қосуға болмайды, ол өзі биік, не ол басқа сала өзі, да. Ал енді ал бұл өмірде өзі сала, осы жұмыс істейтін салада өзіңнің сүйікті бір жолыңды тапсаң, өзі ұнайтын нәрселермен жұмыс істесең, соны сыйлайтын жақсы адамдармен сол бірге сыйласып, сырласып жүрсең, сол енді ол үлкен енді сол дәреже деп мен ойлаймын. Күміс Баймақ қызымен Абай Төреханұлы 1980 жылы отбасын құрады. Бүгінде 5 баланы тәрбиелеп өсірген бақытты ата-ана. Өмірдің ыстығы мен суығына төзіп, тағдырдың талай сынақтарынан сүрінбей өткен бақытты отбасының құрылғанына биыл 38 жыл толып отыр. Абаймен біз институтта, Шоқан Уәлиханов атындағы институтта оқып жүріп, енді 76 жылы бірге түстік, бірақ біз бір-бірімізді білген жоқпыз. Студенческий отрядпен Крымға алып барды, біз 42 кісі болдық па, қыздар болды. Сол бірге барғанда, сонда жақсы танысып, жақсы білісіп, содан бері енді араласып, содан кейін 80 жылы біз үйлендік. Мінезі жақсы, екеуміз 38 жыл болды, ыстықта суықта болды, кешірімде болды, солай екеуміз өмір сүрдік бірге. Өмірді бүкіл жақсы қасиеттер сонда деп ойлаймын. Бір-бірімізді түсініп, бір-бірімізді кешіріп, бір-бірімізді қолдап деген сияқты. Сондай жағдайларда ыстығында да суығында да бірге болу деген ғой. Қандай бір қай жағдай болсын, ойын жағдай болсын, сонда біз бәріміз бірге боламыз. Туыстарда андамдай жағдайларында бірге жүріп, бірге ұйымдастыру, қолдау ма, сондай жағдайларды жүргізіп отырамыз. Сол себеп болсын, балаларымызды қуанышында да бірге, қиындықтарда бірге соны өткізіп, өміріміз солай өтеді. Күміс Баймақ қызы өнерлі отбасынан шықса, Абай Төреханұлы батырлардың ұрпағы. 4 қызын бір төбе, бір ұлын бір төбе санайтын атана бала тәрбиесіне, олардың өмірде өз орнын тауып жетілуіне үнемі үлкен көңіл бөлген. 3 бірдей қызы Алматыдан білім алған, бүгінде қызмет жасап қана қоймай отбасын құрып, бала тәрбиелеп отырған бақытты ана жар. Всегда воспитывались в традициях доброты. Ну как сказать, я даже не знаю.
наверное, в людях... Мама моя настолько человек искренний, она всегда и во всех людях видит только хорошее. Всегда хвалит, всегда такая добрая, открытая, общительная. И нас так, тем тому же научила. А в детстве мы очень часто гуляли, ездили, отдыхали. То есть всегда очень много времени проводили в семье. Мы выросли в абсолютной любви. Нас пятеро детей, вот четыре сестры и братишка. Мы нас всегда любили каждого. Никого никогда не выделяли. Мы всегда были любимыми и до сих пор остаемся любимыми. Бұл кізден біртен көргенде, сондай өте керемет, ақ жарқын, сондай адамдар біртен өздерін жаулап алды. Мен бұндай отбасы, шынды айтсам, әлі де көрген жоқпын. Себебі қашанда келсенде есіктері айқара ашық, екеуі де бір-біріне жақсы түсініп, бір-бірін қолдап, қолпаштап, үлкенді үлкен деп құрметтеп, кішіні кіші деп сондай жақсы ниетпен қарап, және де сондай жүректері ақ, таза, сондай кіші пейіл, ақ жарқын адамдар, екеуі сондай бір-біріне сай. Әрине бір-бірін Аллах қосты дейді ғой, осы Аллах қосқан адамдарды осыларды айтуға болады. Қазақ халқында көрші ақысы тәңір ақысы, немесе жақсы көрші төрің, жаман көрші көрің деген мағыналы мәтелдер көп. Осы орайда 1991 жылдан бері бір үйде тұрып келе жатқан көршілері бүгінде жақын туыстарынан кем көрмейтін Таңсық Жұрынқызы ерекше жақын адамдардың бірі. Олардың арасында әрдайым сыйластық, ілтипат, достық қарым-қатынас болған. Біз енді осы Күмісбай Мақызы менен 1991 жылдан бері көршіміз. Алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық деген қазақтың бір тамаша сөзі бар. Үй сатып ал, көршің аман болсын дегендей, көршінің жақсылығы әр қашанда, қандай жағдайда болсын, үлкен бір орын алады адамның өмірінде. Балаларымыз бен балаларымыз бірге өсті. Әрбір отбасының өзіндік бір қарекеті бар. Сол бір кездерде қуанышта да, бір қиын жағдайларда да бір-бірімізге сүйеу болдық. Ал енді Күмістің жеке басына келетін болсам, Күміс деген атына лайықты, ардақты келіншек, ана, қазір мінекі аяулы әже. Парасат пайымы жоғары, өзіндік пәлсапасы бар. Кісімен сыйласуы өтте жоғары. Тәтіліп тұрған уақытта алыста қалған ағайын туғандарды есіме алып, өзімнің бір бауырындай ішінара бауыр боп кеткен отбасы десем артық емес. Күміс апай менің әкемнің туған қарындасы. Біз туғанынан білем, бір үйді бірге өстік, жастық шағымыз барлығы бірге өтті деп айтсам да болады. Күміс өте жақсы, қарапайым, ақ жарқын адам, ақ көңіл, кісіге жақын, бауырмау, барлық туыстарды бәрін прямо өзінің несінде не қылады, қалай айтсам екен. Бәріміз осы шаңырақта, қазір тұрмысқа шыққаннан кейін де осы шаңырақта өстік, осы шаңырақтан тұрмысқа шықтық деп айтсам да болады. Мен өзім біздің шешелеріміз ерте қайтты, осы Күмістің ағасы бар Тоғжан деген. Вот екеуі бізге ана әкенің орнына болды деп айтсақ артық болмайды. Мен 83 жылы осы Көкшетауға келіп, Көкшетау педагогикалық институтына түскеннен бері осы кісілердің қолында болдым 98 жылға дейін. Осы үйде как өзім сияқты, анам сияқты, жолдасы жездем абай әкем сияқты болды. Арғы аталарында сал серілік өнердің ұшқыны бар өнерпаздардың отбасынан шыққан Күміс апайдың кішкентай қызы Гауһар бала кезінен өнерге жақын болып өсті. Бүгінде Қырғызстан Республикасындағы Бишіналиев атындағы өнер институтында кинорежиссер мамандығы бойынша білім алуда. Мне было изначально интересно именно кино, это своего рода манипуляция с картинками, то есть возможность создать что-то новое, новый мир, новый взгляд. В будущем хочу, планирую, по крайней мере, заниматься анимацией. То есть мне нравятся картинки, вот с помощью кино можно показать фильмы, для этого нужно работать с актерами, и актер вряд ли воплотит в жизнь все, что хотел бы, скажем, режиссер.
А анимация, наоборот, дает еще больше простор. Можно нарисовать то, чего в принципе не существует. Күміс Баймақ қызы қолы босаған кезде әрдайым қолынан кітапты тастамайды. Кітап оның жас кезінен бергі қызығушылығы. Психологиялық, философиялық, тарихи мазмұндағы шығармаларды оқығанды ерекше жақсы көреді. Сондықтан болар өзінің балаларын да бала кезінен кітапқа баулып өсірген. Бір жақсы қасиеттер қазіргі заманда кітапқа, кітап оқу деген өмірмен. Көп аз уақыт дұрыс қарамайды ғой, дұрыс қарамайды. Ол кешке қол уақыт болса, кітап алып оқып отырады. Оқиды да жай оқытмай балаларына бізге үйретіп, анам мені айтып отырып, кітапқа оның бір сондай қасиеті бар. Мама с детства она читала нам произведения художественной классики, показывала интересные картины. Я постоянно участвовала на их выставках, читала стихи. Но это было очень интересно, и, наверное, это все-таки стало самым важным в моем решении стать кем-то таким близким к искусству человеком. Тоқу істігуде күміс бастерінің бірі. Он саусағынан балтанған кейіпкеріміз күрте, көйлек, шәлі, кел-келген киім-кешек пен тұрмысқа қажетті бұйымдарды өзі тоқи береді. В свое время сейчас тоже вяжет. Сейчас это очень популярно же, хендмейд. А в свое время мы все ходили в вязаных юбках, платьях. Это очень так, ну, все с любовью сделано. Әрине ол кісіден көп нәрсені үйренетін деуге болады. Біріншіден ол енді адамға деген сондай ілтипат, жақсылық, сондай ол кісі ешқашан да адам туралы жаман ойламайды. Бұл жақсы қасиеті қандай деген болса, ренжісе де нетеді, ол бәрі кісіне оған бәрі жақсы. Сондай керемет. Бүкіл адамдарды ол жақсы жағынан көре алады, жақсы қырынан көре алады. Ол сондай бір қасиеттерінің бірі. Содан кейін бұл кісі енді кез келген адаммен тіл табыса ала алады. Сондай адамда кіші болсын, үлкен болсын, өзімен жасты. Сондықтан да бұл кісінің қасиеттері өте көп. Төрт қыздың арасында өскен жалғыз ұлдары Санжар қаржы мамандығы бойынша білім алып, қазір Астанада жеке кәсіпкерлікпен айналысуда. Бала кезінен инновациялық технологияларға құмар болған ол, ата-анасына қарап, өзі де болашақта осындай отбасын құруды армандайды. Как бы сказать, нас в семье пятеро, и мама подарила нам столько любви. Ни одного ребенка она не обделила любовью. Все получили столько, сколько она могла из себя выжить. Все-таки сын – это большая ответственность, тем более единственный сын. Я должен не ударить грязь лицом и показать, что я чего-то стою, раз на меня такие надежды упали. Наша мама неординарный человек. С кем бы она ни заговорила, она как бы всегда заводит дружбу. Всегда как бы с лучшей стороны люди. На кого ни посмотри, все говорят о ней только хорошие. Я желаю им всего самого наилучшего в первую очередь. То, что лучше для них в первую очередь, для них, а не для, скажем, кого-то другого. Чтобы они прожили еще столько же, может даже больше. Все-таки благодаря ним мы никогда не становимся как... Ешқашан қартаймайды. То есть, когда, пока у нас есть родители, они будут чувствовать себя молодыми, а мы будем чувствовать себя детьми. Ну, конечно, желаю им побольше внуков, чтобы увидеть и правнуков, и можно и праправнуков. Мен әжем өте әдемі, ақылды адам. Мен оны жақсы көремін. Мен әжеге арнап бір тақпақ дайындым. Өзің мені өсірген, айналайын ақ әжем, тентек болсам кешірген. Шөлдедің бедана әжем, шай қайнатып келейін, шегер салып жан әжем, өзің құйып берейін, балдай тәтті бал әжем. Күміс Баймақ қызымен Абай Төреханұлы бүгінде 5 жиенінің ата әжесі. Жоғарыда айтып кеткен өнерлерінен бөлік кейіпкеріміз қолына домбыра алып ән айтудан да кенде емес. Тұла бойында ұлттық өнерге, мәдениетке деген сүйіспеншіліктің болуы бүгінде жиі кездесе бермейтін қасиеттердің бірі. Жайлауда біз бір көптен ай.
Күміс Баймақ қызы өмір бойы адамдарды жақсы көріп келеді. Олақ жарқын көңілімен, таза жүрегімен, қонақ жайлылығы, кеңдігімен көпшілікті өзіне баурай біледі. Өмірде тек жақсы адамдарға жолығып, тек жақсылардың батасын алған кейіпкеріміз өзі де өмір бойы көпшілікке қамқоршы, жанашыр болып келеді. Күміс апамызды бәріміз сыйлаймыз, жақсы көреміз. Айттым ғой, анамыздың орындай болған адам деп. Ол сіз енді білмеймін, сіз ол кісілер сіз өмір жоқ. Әрқашанда жүзгегесінде болған семьясымен. Көкшетау біздің сүйікті қаламыз, өзі менің сүйікті қалам. Былай біріншіден айтқанда, біздің отағасымызда енді 80 жылдарда жағдайлар болды, Алматыға да кетіп қалуға болды. Биыл міне бертін уже Астана мынау қала болып, бас қала болып жатқанда кетіп қалғанда, жоқ, мен Көкшетаудың патриотымын деп осында қаламыз деп, енді өзіміз енді балалар әр жерге кетсе де, біз осында енді өзіміздің енді үлкен шаңырақты осы Көкшетауда болсын деп өзіміз енді осында міне тұрып жатырмыз. Осы біздің мынау үйімізде 92 жылы осында кірдік. Мынау дворды, алаңды көрдіңіздер, балаларымыз өсті, міне немерелеріміз осы жерде өсіп келе жатыр. Мен айтамын, мен адамдарды әрқашанда жақсы көретін, мен адамдарды сол шығар. Мен кішкентай кезімнен міне айттым, ана жолы жетімдікті вроде жетім болсам, енді әкешесі ерте қалсам да жетімдік көрген жоқпын. Аға жеңгелерім қандай тамаша адамдар болды деп, жұмысымды ұнатам. Ал жұмыс ол өзі басқа бір түйе, өзіңді қоғамның мүшесі сияқты сен сезінетін. А мынау үй деген, мынау шаңырақ деген ол өте ерекше. Әйел болғаннан кейін енді осы әке асқар тау дейді, ана сол таудың етегіндегі оты алтын бұлақ дейді. Солай енді ойлаймын. Осы өмір бойы маған жақсы адамдарға, жақсы осы кездестіруге маған сондай жағдай берді. Аллаға шүкір деймін. Аяулы жар, ардақты ана, білікті маман, тәлімгер, өнер десе ішкен асын жерге қоятын Күміс Баймақ қызына арналған хабарымыз осымен аяқталды. Келесі жүздескенше сау-саламатта жүріңіздер.